Ал бүгіннен бастап көлік жүргізушілеріне салынатын айыппұлдар айтарлықтай қысқарды. Мәселен, бұған дейін қарсы жолаққа шығып кеткендер бір жылға жүргізуші куәлігінен айырылса, жаңа заң бойынша 6 айдан кейін көлікке отыруға рұқсат етіледі. Сонымен қатар күндіз көліктің шамын жақпағандар шамамен 11 мың теңге айыппұл төлеп келсе, енді тек 7 мың теңге төлейді. Тіпті бір мәрте ескерту жасалуы да мүмкін. Ал жылдамдықты сағатына 10-20 шақырымнан асырғандарға, көлікті тыйым салған жерге қойғандарға да салынатын айыппұл екі есеге қысқарды. Бұған дейін темір тұлпарын мүгедектердің тұрағына қойғандар 113 мың теңге төлесе, жаңа заңда айыппұл мөлшері 24 мың теңге деп көрсетілген. Сондай-ақ тәртіп сақшыларына бағынбай қарсылық танытқандар бұрын бірден бір жылға жүргізуші куәлігінен айырылса, енді жаңа заңда 72 мың теңге төлеп толықтай жазасынан құтылады.